Серікжан Біләлшұлын жабыла талағандарың үшін оның жұлдызы жарқырай түсетінін сендер білесіңдер ме? Сендер әлеуметтік желіде отырып алып, азаннан күн батқанша, күннің батысынан таң сызғанша Серікжан, Серікжан деп қақсайсыңдар. Сонда сендер жалпақ әлемнен ұялмайсыңдар ма? Ғаламшар мойындаған Серікжан Біләлшұлын ел жұрттың ой санасынан өшіруге тырысқандарың ессіз адамның үй сыпырып күлді түрге шашқаны сияқты іс. Сендер кеш қалдыңдар. Серікжан Біләлшұлын қазақ қоғам мойындап қойды. Ендігі сендердің ол туралы айтқан жағымсыз сөздеріңді халық бақастық деп біледі. Әрі мынау ұялмай не деп сандырақтай береді. Әсілі ауыз жарылған біреу ме екен? Алла мені ес ақылымнан анау құсап айырмағаныңа шүкір етем деп саған қарап басын шайқайды. Себебі сен халық мойындап қойған адамды мүйіздеп тұрсың. Сенің осы образың адамдардың ойына жындыны елестетеді. Өйткені сен ойсыз, өзіндік көзқарасы жоқ, ауыл-ауылды қыдыр бөсек айтып жүретін желікпе біреусің. Әлеуметтік желіде отырып алып, не айтып, не қойғаныңды кейде өзің де сезбей қаласың. Бүкіл қоғамның бас ауруына айналған қазіргі Қытай мәселесін сен естігің де көргің де келмейді. Оны сөз еткен адам саған жау сияқты сезіледі. Сенше болғанда Қытай туралы тема болмау керек. Өзіңнің көйлегің көк, қарның тоқ, барбақ күшік сияқты торсықтай болып жүре бергің келеді. Басқаның қайғысы мен ісің болмау керек. Күллі қоғам Қытайға жұтырып кетсе де саған бәрібір. Өйткені сенің есебің түгел. Саған қазақтан гөрі Қытай жақын. Жасыңна Қытай үшін бойыңда барыңды арнадың. Ал Қытай болса саған бәрін берді. Күні бүгін қызыл ұяңға орап отыр. Одан артық саған не керек? Серікжан Біләлшұлы болса, сенің аузыңдағы ақ майды тартып алмақшы. Оңбаған, өз жанын бағып алмай, халықты масыл ұйқыдан оятты. Бүйте берсе, мен көп ұзамай тақырға отырамын деп ойлайсың. Осы Серікжан Біләлшұлының кесірінен Қытай бұрынғы райынан қайта қалса, саған қызыл ұян арман болып қалуы мүмкін. Сол үшін күніне 2 сағат көзіліп алып, қалған 22 сағатты Серікжанды қаралауға арнау сенің міндетің. Егер сен сәл босансаң, Серікжан Біләлшұлы сені бұралқы күшікке айналдырып, жұртқа қалдырып кетуі бек мүмкін. Сен осыны ойлаған сайын Серікжанға деген өшпенділігің өрши түседі. Әйтпесе Серікжан Біләлш сенің әкеңді өлтірген жоқ. Оны сен беске білесің. Солай бола тұра оны мен өшеспеу сен үшін өте қауіпті. Әне содан сен өзіңе қолайсыздық тудырып, май желпектен сені айырғысы келетін Серікжан Біләлшұлы әкеңді өлтіргеннен де қауіпті болайын деп тұрғанын сен білесің. Міне сенің шын сиқың. Сен Серікжан Біләлшұлын қой ішіндегі қотыр ішкіге санағаның мен қазақ қоғам оны жұлдызға балайды. Сен үшін ең өкініштісі осы. Ерте ме кеш ол сені бәрібір далаға қалтырады. Осыны ойлаған сайын сен мазасысың. Әрі қай күн екенін қайдам, бір күні Серікжанды даттай бергеніңді қоймасаңдар, жындық қанадан бірақ шығатындарыңа мен кәміл сенемін. Құрметпен жазушы Құнанбай Байжанұлы. Менің WhatsApp телефоным 8747 287 4006.